Дәріс 15. Тақырып практикалық психологтың міндеттері, құқықтары, этикалық кодексі. Жоспар. Практикалық психологтың құқықтары, практикалық психологтың міндеттері, практикалық психологтың этикалық кодексі. Психологтың құқығы. Бірінші, кәсіби міндеттерді табысты орындау үшін қажетті құжаттаманың мазмұнымен танысуға. Екінші, біліктілік комиссияларының жұмысына, сондай-ақ жобаларды, жарғыларды, заңдарды келісу бойынша кеңестерге қатысуға құқылы. Үшінші, тұжырымдаманы өз бетінше тұжырымдауға және өзінің кәсіптік міндеттерін орындау жолдарын айқындауға. Төртінші, сыналушы немесе клиент ретінде әрекет ететін адамдардың психологиялық қасиеттері, ерекшеліктері мен жай-күйі туралы құпия жайлы. Психологтың құқығы. Бесінші, клиенттермен әлеуметтік психологиялық іс-шаралар жүргізуге. Алтыншы, психологиялық проблемаларды шешу үшін әртүрлі ведомстводан тыс ұйымдармен және жеке тұлғалармен кәсіби байланыс орнату. Жетінші, әкімшіліктің, қоғамдық органдармен көмек сұрап өтініш жасаған клиенттердің психологиялық сипаттағы ұсынымдарын әзірлеуге және беруге. Сегізінші, психолог жұмысының жаңа әдістерін әзірлеуге және оларға авторлық құқықтар алуға құқылы. Психолог міндетті. Бірінші, клиенттердің өмірі мен қызметінің психологиялық мәселелерін зерттеу. Екінші, қиын жағдайларды, қиындықтарды жеңуге көмек көрсету, жеке тұлғаның дамуына және клиенттердің кәсіби қызметін жетілдіруге белсенді ықпал ету. Үшінші, кадрларды іріктеуге, оларды кейіннен бейімдеуге және кәсібилендіруге қатысу. Төртінші, клиенттерге консультация беруді, психологиялық ағарту сабақтарын ұйымдастыруға және жүргізуге міндетті. Бесінші, ұйымдағы әлеуметтік психологиялық процестерді зерделеу. Алтыншы, әлеуметтік психологиялық жұмысты ұйымдастыруға және жеке өзі жүргізуге міндетті. Жетінші, өзінің кәсіби құзыреттілігін тұрақты жетілдіруге міндет. Сегізінші, өз қызметінде кәсіби психологиялық жұмыстың негізгі этикалық қағидаттарын басшылыққа алуға міндетті. Психологтың этикалық кодексі. Пәк не үшін қажет? Этикалық нормаларға сәйкес кәсіби міндеттерді шешу, психологтар кәсіби өзара әрекеттесетін адамдардың заңды құқықтарын қорғау, психолог пен клиент арасындағы сенімді сақтау, білім алушылардың, тәрбиеленушілердің, ата-аналардың және педагогикалық қоғамдастықтардың арасында психологиялық білім беру қызметінің беделін нығайту. Негізгі этикалық қағидалар. Бірінші, құпиялылық принципі. Екінші, құзыреттілік принципі. Үшінші, жауапкершілік принципі. Төртінші, этикалық және құқықтық заңдылық принципі. Бесінші, психологияны білікті насихаттау принципі. Бұл қағидаттар халықаралық қоғамдастықтағы психологтардың жұмысында қабылданған кәсіби стандарттарға сәйкес келеді. Алтыншы, клиенттің әл-ауқатының принципі. Жетінші, кәсіби кооперация принципі. Сегізінші, клиентті зерттеу мақсаттары мен нәтижелері туралы хабардар ету принципі. Тоғызыншы, психологтың кәсіби іс-әрекеттерінің моральдық оң әсерінің қағидаты. Бұл қағидаттар халықаралық қоғамдастықтағы психологтардың жұмысында қабылданған кәсіби стандарттарға сәйкес келеді. Практикалық психологтың міндеттері, құқықтары, этикалық кодексі. Назарларыңызға рахмет.